Қазақстанның сыртқы қарызы 162 миллиард долларға жеткен. Бірақ бұл қомақты соманың тікелей салық төлеушілерге, яғни сіз бен бізге қатысы жоқ дейді сарапшылар. Себебі борыштың басым бөлігін инвестициялар мен жеке компаниялардың берешегі құрайды. Демек миллиардтаған қаражатқа мемлекет кепілдік бермеген. Алайда мұндай қарызы бар кәсіпорын банкрот болып, не жабылса, жүздеген ел жұмыссыз қалуы мүмкін. Көпті алаңдататын жайт та осы болуға тиіс. Қазақстанның сыртқы қарызына қатысты мәселе оқтын-оқтың көтеріліп тұратын рас әрі борыш көлемі жыл сайын жаңа мәнге жетіп ұлғайып отыратында ақиқат. Мәселен, қазір сыртқы қарыз шамамен 162 миллиард долларға жеткен. Я есте қалсаң естен тандырар сома, ал жалпы ішкөнім 250 миллиард шамасындағы мемлекет үшін тіпті сұмдық секілді. Алайда дүрлігудің қажет жоқ дейді экономист Сапарбай Жұбаев. Себебі бұл борыштың басым бөлігі коммерциялық қарыз, яғни алпауыт кәсіпорындар мен халықаралық компаниялардың берешегі болып отыр. Сәйкесінше ел үкіметі кепілдік бермеген. Бүгінгі күнде Қазақстан халқының мойнына бюджеттен түсетін қарызы бар болғаны 14 миллиард доллар. Бұл біздің жалпы ішкі өніміміздің 7-8% ғана. Бұл өте төмен. Мынау дамыған мемлекеттердің қарызы көбірек. Әсіресе мемлекеттің қарызы көбірек. Сарапшы кейбір мемлекеттер мен халықаралық қаржы ұйымдары қарызды экономикасы дамып жатқан елге ғана береді деген оймен бөлісті. Демек, қаражат кері қайтарына сенуге тиіс. Ал мәжілісмен Ермұрат Бәпи қазір елдің экономикалық жағдайы мәз емес деп отыр. Өйткені депутаттар бюджетті қабылдарда қаражатты жеткізе алмай қиналған. Әсіресе қаржы қорғаныс саласына қажетті көлемде бөлінбей отыр. Яғни геосаяси ахуал ушығып тұрған кезеңде ел қорғанысына қарастырылатын ақша жалпы көнімнің 1% да шамаламаған. Бұл бюджеттің әлеуметтік бағытқа негізделгенінен көрсетіп отыр, деді Бәпи Мырза. Менің ойымша, сырт қарызды өсірмеудің бірден бір амалы біз келетін инвесторларға, сырттан келетін әлдебір қаржылық институттарға үкіметтік кепілдік гарантия беруді шектеуіміз керек. Егер де Қазақстанның өз мүмкіндігіне қызығып келетін, Қазақстанның жаңағы қазба байлығына, Қазақстанның заңдылық нормаларына мүмкіндігіне қызығып өз еркімен келетін инвестор болатын болса, онда мархабат. Ал қаржы министрлігінің өкілдері қарыз алу әлемдік тәжірибеде бар екенін айтады, бірақ борыш белгілі бір мәннен аспауға жетті. Біз дегенмен де осы жаңа салық кодексі бойынша жұмыстар жүргізілгенде біз базаны көбейтіп, біздің ішкі түсімдерді көбейтуіміз керек та, себебі біз ұлттық қордан аламыз ғой. Оны іске асыру үшін ертең ол болашақ қаражат мысалда балаларымыз. Сондықтан біздің басты мақсат қаржы министрлігінің қарыз мөлшерін азайту. Қазір жыл сайын сыртқа қарызды өтеуге 5-7 миллиард доллар көлемінде қаржы кетеді. Бұл мемлекет бюджетінің 6-дан 1 бөлігі, дейді депутат Ермұрат Бәпи. Пайымынша шығын Қазақстан үшін тым үлкен. Демек, инвесторларға мемлекеттік кепілдік беріп, кейін өтеуге міндетті болғаннан гөрі шектеу әлдеқайда тиімдірек. Нұрболат Жаңабекұлы, Дидар Елеуов, Информбюро, Астана.